Жан түршігерлік оқиға. Өңіріміздегі кеңлік мұнай кен орнында 20 жастағы жігіт мұнай сақтайтын ыдысқа құлап қайтыс болды. Қолда бар ақпарат бойынша мерт болған жігіт сол компанияда мұнай өндіру операторы болып жұмыс істеген. Оқиға компанияның өндірістік алаңында болған. Қазіргі таңда тергеп-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Аталған дерек бойынша Сырдария аудандық полиция бөлімінен қылмыстық іс қозғалып, еңбекті қорғау қағидаларын бұзуға қатысты мән-жайлар анықталуда. Толық ақпарат алу тергеп-тексеру жұмыстарының құпиялығына байланысты әзірге мүмкін емес.